44,5 миллион биыл жергілікті балық питомнигінің мамандары сик тұқымды су жәндігінің осынша дер нәсілін өсірген. Бүгін олардың 6,5 миллионы Петропавл су қоймасына жіберілді. Ал қалғандары алдағы уақытта өңір аумағындағы өзге де өзен көлдерге босатылмақ. Тақырыпты әріптесі Маржан Қасымбек сабақтайды. Бұл сик тұқымды балық. Дер нәсілдер бүгін Петропавл су қоймасына жіберіледі. Босатылмас бұрын оларды арнайы комиссия тексерді. Талап бойынша кішкентай балықтардың ұзындығы небәрі 1 сантиметр, ал салмағы 1-2 миллиграммды құрауы тиіс. Тексер саяқталды. Комиссия дер нәсілдерді босатуға рұқсат берді. Бұдан соң мамандар ыдыстар арқылы кішкентай балықтарды арнайы қаптарға салып, ішін ауамен толтырды. Олардың әрбіріне шамамен 100 мыңға жуық су жәндігі сияды екен. Іс барысында аса мұқият болған жөн. Ұқыптылық танытпасаң суды төгіп, сиктарды өлтіріп алуға болады. Бұл сик балықтарын өткен жылдың қараша айында өсіре бастадық. Олдырықта Ақмола мен Қостанай облыстарының және өлкеміздегі өзен көлдерден жинадық. Дер нәсілдерді су қоймаларына мамыр айының басында жібереміз деп жоспарлап отырғанбыз. Күн ерте жылынғасын шаруаға бүгін кірістік. Жалпымнан да арнайы құрылғының ішінде 44,5 миллион сик балығының олдырығы бар екен. Олар плюс 1 градусты құрайтын суда 6 ай бойы инкубацияланады. Нәтижесінде ұзындығы бүгінгідей дер нәсіл пайда болады. Балық өсіру өте жауапты іс, оны барынша дұрыс күтіп баптау керек. Егер асығын уақытылы бермесең және суын ауыстырып отырмасаң, жетілмеуі мүмкін. Айта кетейік, бүгін мамандар 6,5 миллион дер нәсілді Петропавл су қоймасына жіберді, ал қалғандары алдағы уақытта Сергеев су қоймасына босатылмақ. Бұл мақсатқа мемлекет қазынасынан 43 миллион теңге бөлінген. Маржан Қасымбек, Вадим Петков, муниципалдық телеарна.